Өзбекстанның старший тренері Толқын Қылышев сол хабарласты маған. Бибілдің командасы кәдімгідей таңғалып қалды дейсің. Иә, Бибілдің командасы таңғалып қалды. Бірақ Бибіл өзі өте қарапайым жігіт. Өте мықты. Одан кейін бізге хабарласты Қанат ағамыз. Осылай. Бой что-то не деп, дұрыс болмайын деп тұр. Не істейміз? Осылай ақшаны болмай жатыр. Ол кісімен Қанат Исламмен қазір араласып тұрасың ба? Өйткені қазір жоқ болып кетті. Немен айналысып жатыр? Қайда ол кісі? Қазақстанда ма? Ассалаумағалейкум баршаңызға, құрметті Pulse Fighting YouTube арнасының көрермендері. Бұл спорт Pulse'тың тағы бір жобасы екенін естеріңізге саламыз. Және бүгін біздің студиямызда қонақта қазақстандық кәсіпқой боксшы Сапарбай Айдаров. Сапарбай, қош келдің. Ассалаумағалейкум баршаларыңызға. Рахмет бауырым, осылай шақырғаныңа. Спорт Pulse каналы алға дами берсін. Көргеніме қуаныштымын. Қалай, бәрі жақсы ма жалпы? Бәрі жақсы, бәрі ойдағыдай. Сапарбай, енді барлығын басынан бастайық. Жалпы негізі сен Өзбекстанда туылғансың. Иә. Боксқа Өзбекстанда келдің бе, қалай болды? Осы туралы айтып өтсең. Иә, мен боксқа негізі ауылда, Өзбекстанның Жизақтың Темирязев деген ауылында бастағанмын. Ол жерде сол біздің ауылдан мықтылар, мысалы Марат Қиясов ағам шыққан нелерден арасында, кішкентайлар арасында әлем чемпионы болған Бухаресте. Ал негізі мен өзім мына мамам, папам Қарағандыда оқыған өздері. Бір ағам Қарағандыда туылған, екінші ағам Жаңатаста туылған. Сосын ағайындар деп сол жаққа барып қалған. Сосын қанша жылдан кейін қайтадан Қазақстанға, елімізге келдік. Сол жақта бастадым боксты. Қай қалада? Мен Жизақта. Жизақ деген бұл Шымкент жақ па? Шымкентке жақын. Қазір мына Өзбекстанның старший тренері Толқын Қылышев, сол Парук Қылышев, солардың ауылдарымыз жақын, арасы жарты сағаттай болған. Толқын ағаймен жұмыс жасап көрмедің бірақ? Жоқ, ол кезде ол кісіні танымадым мен. Ал бірақ қазір ауылдан шыққан үлкен ағаларымыз бар, боксер. Мысалы, солармен бірге жаттыққан. Жаңағы біздің ауылдағы тренеріміз бірге жарысқа алып барып жүрген әрқашан соларды. Біз бала болдық ол кезде, кішкентай болдық. Танымадым, кейін білдік оны. Енді не түрткі болды жалпы боксқа келуге? Боксқа енді ауылда бокстан басқа ештеңе жоқ болды. Өзім сол тек қана ауылдың барлығы боксер. Содан кейін қызығып, бала кезде қызығып бардық, ауылда құр жүрмейік деп, таудың жағында өстік, тауға жүгіреміз күніге. Сөйтіп басталды. Сосын мынау жаңағы нені көрдік, олимпиаданы көрдік, 2000 жылғы олимпиаданы. Жаңағы Бекзат Саттарханов ағамызды, Ермахан Ибрагим ағаларымыздың чемпион болғандарын көргенбіз. Сол кезде бізде қуандық қатты, ауылдан көргенбіз, сол кішкентай кезімде, есімде барлығы. Содан кейін басталды жай. Енді негізі өзбек бокс мектебін былай білесің ғой жалпы, иә? Өзбек боксын енді кішкене білемін. Кішкентай кезімде сол жақта жарыстарға қатыстым, біраз жарыстарды ұттым ол жақта. Өзбекстанда. Иә, жаңа Өзбекстанда жарыстарды ұттым деп айтып жатсың ғой. Ол жақта енді бала кезі ғой енді, иә? Бала кез, жасөспірімнен кішкентай кез. Сол кезде жұдырықтасқан немесе сол кезде бір жарыста өнер көрсеткен өзбекстандық қазіргі танымал боксшылар бар ма? Жоқ, қазіргі танымал жоқ. Кішкене жүрді. Біздермен бірге бокстасып жүрген Айтбаев деген болды. Ат есіме шығып тұр. Ол да Памужкам Азияға қатысты Өзбекстан атынан. Қазір жоқ, қойып кетті. Қазіргі мысалы Лазиз Закиров деген тренер бар, үлкен. Қазіргі ауыр салмақта баласы чемпион болып жатыр. Ауыр салмақта жаңағы Бахадыр Жалаловтың орнын басып жатыр өзінің баласы. Сол кісілер болған. Сол кезде тренер. Көріп тұратынымыз постоянно соларды. Жалпы енді бізде қазір бокс жанкүйерлері болсын, футбол жанкүйерлері болсын, өзбек қазақ деп салыстырып жатады әрдайым. Енді сен өзің боксшысың, өзбек боксы мен қазақ боксын қалай бағалайсың жалпы? Қайсысы басымырақ қазіргі таңда? Қазіргі таңда енді білмеймін мен, шыны керек. Мысалы, өзіміздің қазақ боксшылары да мықты.
өте. Бірақ қазіргі таңда мына өзбек боксшылары бүкіл әлемде почти бірінші не болып кетті ғой қазір. Бірінші орында тұр. Алдындары мысалы Куба, Россия деп сөйтіп қорқатын еді барлығы. Ал қазіргі таңда бірінші номерлі өзбекстандық болып кетті ғой барлығы неден. Мысалы әлем чемпионатынан, жаңа олимпиададан соңғы кездері. Олар білмеймін, ойлаймын мен соның бәріне еңбектің артынан деп олар өте қатты еңбектенеді. Әуесқой бокста да өнер көрсеттің ғой, бізде Қазақстанда чемпион болдың ол жақтан. Алматы қаласының атынан өнер көрсеттің, иә? Иә, мен кішкентай кезімде мен Шымкенттің атынан бокстастым бірінші. Осы сұрақты қойғым келіп отқан. Негізі енді Шымкент жақтың тумасысың, бірақ не үшін Алматының атынан өнер көрсеттің? Былай болды. Мен бірінші жаңағындай сол ауылдан келдім, Өзбекстаннан 8-ші класста Шымкентте Бексіз Тарханов деген спорт школада оқыдым. Спорт интернатта сол жерде жүріп, жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионы болдым. Келе салып. Сол кезде чемпион болдым. Неге? Дети Азияға баруым керек болды. Бірақ мен ол кезде мына Қазақстанның азаматтығын ала алмадым, бара алмадым. Неге? Дети Азияға. Бірақ Қазақстан чемпионы болдым. Кейін одан кейін жастарға өттім. Одан кейін жаңағы уже бітірдік жаңағындай немізді. Спорт школаны бітірдік, бітірген кезімізде мына менің өзімнің личный тренерім Ораз Утепов ағайымды осы жаққа Алматыға шақырды, жаттықтырушы қылып. Мынау неге? Республикалық спорт колледжіне. Сол жерге старший тренер болып шақырды. Кейін сол жаңағы біздің тренеріміз Шымкентте тастап кеткісі келмеді, Алматыға бірге барайық деп сөйтіп келдік сол кісімен бірге. Кейін осы жаққа келіп жастар арасында Қазақстаннан 2-ші орын алдым. Ал сол кезде мына финалда қазіргі мынау неден кәсіпқой бокстан әлем чемпионы Жәнібек Әлімханұлымен бокстасқан финалда. Екеуміз. Ол 1-ші орын, мен 2-ші орын алдым. Кейін ол сол жастар арасында әлем чемпионатына барды. Ал мен ол кезде Азия чемпионатына бардым. Екеумізді екі жаққа бөлді. Сол кезде 3-ші орын алып келдім Азия чемпионатынан Иранға барып. Сол. Одан кейін жаңағындай үлкендер арасында бокстасық. Үлкендер арасында енді Қазақстан чемпионы болдым. Атырауда болған 2013 жылғы ересектер арасында. Астана Арланс бар одан кейін. Одан кейін Астана Арланста бокстастым біраз уақыт. Халықтың көбісі содан таниды ғой негізі. Сол ғой. Енді кәсіпқой бокстағы соңғы жекпе-жегің қыста өтті, иә? Бір жыл болды ғой. Жоқ, өткенде жақында болды. Бірақ ол неге бокс рейтингі есептелмейді. Енді не себеп тоқтап қалуға осы кәсіпқой бокста? Қазір енді мына бойлар болмай жатыр. Вообще, мысалы біздерде енді не жоқ жаңағындай. Промоушн жоқ, менеджер жоқ. Өзіміз жүреміз. Жаңағындай сол біреулер мысалы Россияның менеджерлері бар, таныстары, бой бар, шығасын ба, осындай деп нелер тастайды, ұсыныстар тастаса, барып бокстасамыз. Менеджер жоқ қой қазір демейді? Қазір өзімде былай личный менеджер жоқ. Енді бір рет кездескен кезінде байқап қалдым. Сәкен Бибосыновтың туған ағасы Тастемірдің қол астында жаттығу жасап жүрдің. Қазіргі уақытта да сол кісімен жаттығып жатсың ба? Қазіргі кезде де сол жаңа ол кім Тастемір Бибосынов, Сәкен Бибосыновтың туған ағасы. Сәкен Бибосынов білесіздер, өздеріңіз әлем чемпионы, ненің олимпиаданың қола жүлдегері. Соның туған ағасы Сәкен Тастемір Бибосынов, ол өзім досым. Жаңағы 2008 жылдан бері ол екеуміз бірге жүргеміз. Құрамада жаңағындай жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионы болды ол да. Содан бері екеуміз доспыз. Жаңағы мынау республикалық спорт колледжінде бірге жаттық. Досым, сөйтіп сода жаттығамын қазір. Кейін одан кейін тағы да мына 2-ші Қанат Алтаев ағамыз бар жаттықтыр, сол екеуінде жаттығамын. Енді кәсіпқой бокс мансабындағы сенің ең үздік жекпе-жегің менің ойымша Абай Төлешке қарсы болған секілді. Осы жекпе-жек туралы айта өтші. Негізі біздегі кәсіпқой боксшылар көбісі айтып жатады ғой, мен қазақтармен шықпаймын, ауырым деген сияқты. Сенің көзқарасың қалай болған? Сол Абай Төлешпен болған жекпе-жек жайында айтып берші. Мен ол Абай Төлеш ол өзіміздің бауырымыз. Былай қарасаң, бірге жүрдік, жаңағындай сборныйларда бірге жүрдік екеуміз. Енді онымен шығу өте маған қиын болды. Шыны керек, жаңағындай бауырымыз ғой, қалай шығасың онымен? Мысалы қазақ пен қазақ бір-біріміздің немізді түсірмей. Кейін енді жаңағындай менеджерлер бар, жаңағы солардың несі бар,
МТК. МТК. И солар қоймады, шық деп мені. И содан кейін мен келістім. Негізі мен басында айтқанмын, жоқ мен ойнамаймын дегем. Сразу айтқан кезінде. Сосын олар МТК қоймай қойды, давай шық, анау мынау деп, типа әңгімелер, қорқып атсың ба, үйтіп атсың ба, бүйтіп атсың ба деген әңгімелер кетті. Содан кейін жарайды деп дайындалдым, сосын шықтым амал жоқтан. Араздатты ма, қалай ол сонда? Араздатқанда, негізі кішкене ол да бар. Ол да бар. Қоймай қойды, негізі көп звондады. Сонда не үшін қажет болды деймін да оларға бұл жекпе-жек қазақ пен қазақты айқастырып қою біздің промоутерлерге? Соны шыны керек білмедім, не үшін олай жасағанын олардың. Бірақ сол шықпаймын дедім, мен сразу айтқам, 2-3 рет отказ бердім, жоқ ойнамаймын мен. Не істейміз ол бауырымызбен ойнамаймын дедім, бірақ қоймады, сосын шығуға тура келді ақырында. Енді қазір енді бокс рингте жаңағы түсіп қалды ғой, жекпе-жек біраз болмағаннан кейін, бірақ негізі ол сол уақыттары топ 200-де кәдімгідей өте Қазақстандағы мықты кәсіпқой боксшылардың бірі болдың ғой ол уақыттары. Мынадай сұрақ туындайды да, енді топ 200-ге кіріп жатсың әлемдік боксшылардың қатарында ол кезде. Осындай жетістікке жетіп жатқаннан кейін мұхиттың ар жағында мансабыңды неге жалғастырып көрмеске деген сияқты. Өйткені сен Америкаға бардың, оқу жаттығу жиыны болды, барлығын көрдің, визаң бар оның үстінде. Не үшін қалмадың? Енді ол жаққа бардым, ол жақта жаңағында жүріп дайындалу үшін не екен? Ол жақта жаңағында ақша керек, не керек? Мысалы спонсор керек. Ол жерде саған кел, анау мынау демейді, барасың, көп уақыт, мысалы қымбат барлық нәрсе дайындалу керек. Ол жерде дайындалу үшін ақша керек. Сол үшін дұрыс болмады. Барып көріп келдім, жаңағында спаррингтер ойнадым, мықты балдармен спаррингтер ойнадым. Сөйтіп қайттым кейін, содан кейін біраз жүріп. Ешкім ет асып күтіп алмайды дейсіз? Ешкім ет асып күтіп алмайды ол жерде. Ешкім ет асып күтіп алмайды, бірақ Мадияр ағамызға рахмет, Мадияр Ашкиев ағамыз. Ол күтіп алған шығар, өзі аэропорттан күтіп алып, өзі менімен бірге жаңағындай ана залға алып барды, екінші залға алып барды, барып спаррингтер ойнаймыз. Сөйткен, біраз барлық залға таныстырып, жаңағындай тренерлермен, нелермен, бірақ қайттық кейін. Біраз тәжірибе алып келдің дейсің? Біраз тәжірибе алып қайттық. Одан кейін енді біздің Sport Pulse сайтына да сен сұхбат берген кезде айтқан болатынсың. Осы ретте біздің көрермендерге де айта өтейік. Қазір абсолютті чемпион Дмитрий Бивол өте жақсы танисың. Оның сен спарринг қарсыласы болдың. Осы туралы айта өтсең, бұл қай жақтан түскен ұсыныс? Сен өзің бардың ба, әлде Бивол өзі шақырып алды ма? Қалай болды бұл жалпы? Бұл жалпы негізі мына қазіргі жаңағы ненің Өзбекстанның старший тренері Толқын Қылышев сол хабарласты маған. Сол жаңағы Дмитрий Бивол кіммен Рамиреспен шығайын деп жатыр, солақай сен спаррингке барасың ба деп, тренировка жасап жүрсің ба деп хабарласты маған. Дедім, мен жасап жүрмін, дайынмын дедім. Содан кейін бардым сол жаққа. Сол кісі. Дулат Бекбауовпен бардың ғой, ма? Жоқ, мен Бекзат Нұрдәулетов Бекзат Нұрдәулетов. Мен бірінші кімдердің олардың баратындарын білген жоқпын, мен Бекзат Нұрдәулетовтердің. Кейін бардым бірінші. Сол жақта жаттым, жаңа Абу-Дабиде болды. Сол бардым, тренировкада бірінші жасадық, сосын 1-2 күннен кейін Бекзаттар келді, Нұрдәулетовтер. Солармен бірге жаттық, жаңағы Марат аға үшеуміз бірге жатып, солардың спарринг ойнап келдік. Қанша бір айдай спарринг жасадық қой, аптасына 3 реттен. Бұл видео біздің достарымыз Париматчтың қолдауымен шығып отыр. Олардың телеграм арнасына сілтеме комментарийде бекітілген. Париматчтың телеграм арнасына өте отыра сіздер олардың ұйымдастырып жатқан акцияларынан хабардар бола аласыздар. Бивол енді қазір қалай араласып тұрасыңдар ма, хабарласып тұрасыңдар ма? Енді Биволдың өзімен шыны керек, онша Биволдың өзімен сөйлеспеймін. Жаңа инстаграмда құтты болсын. Бір-біріңе подписан екенсің. Құтты болсын деп ал, бірақ мына менеджерлермен сөйлесіп тұрамын. Менеджерлермен, мысалы, оларды айтады маған, бойлар болса, осылай деп анда-санда айтып тұрады. Бойлар болып жатыр деп. Ойнайсың ба деп. Бивол өзі негізі адами тұрғыда қалай жалпы? Қарым-қатынасы енді алыс адам емес қой, мына Қырғызстанда Тоқмақ деген жерде туылған. Анасы Шымкенттікі. Ана Шымкентте туылған ғой. Оны білмейді екен. Шыны керек Шымкентте туылған. Бірақ Бивол өзі өте қарапайым жігіт. Өте мықты.
Спарринг кезінде қалай енді жақсы ұрдың ба оны бейболды? Иә, спарринг кезде енді былай равный болды ғой. Былай қарасаң, ол мен ұрған, қатты ұрған жоқ, ол біз оны қатты ұра алмадық дегендей ғой, бірақ теңдесіп мықты бокс көрсеттік қой біз. Өздері таңғалды, олар негізі айтқан маған, жаңағы тренер айтқан, постоянно шақырамын сені, постоянно бүкіл дайындықта кеші, жаңағындай Санкт-Петербургте болады тренировкаларымыз, сол жаққа келесің, постоянно айтам деген, бірақ сол бойды өткізді. Одан кейін тренер де хабарласқан жоқ, тыныш болып кетті. Негізі сол кезде мен спаррингте айтқан сол кезде. Бейбілдің командасы кәдімгідей таңғалып қалды дейсің? Иә, Бейбілдің командасы таңғалып қалды. Негізі жақсы спарринг көрсеттік. Мысалы, жаңағындай Рамиреспен болған кездесуінде өте мықты бокстасты ол. Өте мықты бокстасып жақсы ұтып алды. Біз жаңағы сол Бекзат бауырымыз екеуміз өте жақсы спарринг ойнап келдік онымен. Енді соңғы жекпе-жектерінің бірі бізде 2020 жылдары анау Қанат Ислам ағамыздың Қазақ промоушн деген компаниясы болды. Сол жақта өнер көрсеттің. Ол жақта контрактпен өнер көрсеттің ба? Қалай болды? Иә, енді ол Қанат ағамызға рахмет. Ең бірінші қазақ промоутер ағамызға осындай бой болады, жекпе-жек болады, шығасың ба деп солай ұсыныс тастады. Содан кейін иә деп келісімізді бердік мен өзім. Ол жақта жаңағы бойға контракт болған, каждый бойдың алдында. Сөйтіп бокстасық, кейін ары қарай білмедім сол, бірақ өтке хабарласып тұрамыз қазірде, мысалы анда-санда. Қанша жекпе-жек өткіздің ол промоушнда? Мен оларда қанша? Үшеу өткіздім. Иә, 3 бой өткіздім қазақ промоутерда. Енді сол соңғы өткізген бокс кештерінен кейін біздің кейбір журналистер мынадай ақпарат тарата бастады. Боксшылардың ақшасын берген жоқ, боксшыларды лақтырып кетті деген бір ақпарат тарай бастады. Енді осы туралы сен өз аузыңнан білсек, сен ондай ситуациямен, жағдаймен кездескен жоқсың ба? Иә, енді айтып жатты жаңағыда интернеттерде ақшасын бермей қойды, анау мынау деп, бірақ енді бізге алдын ала айтты. Ол кісіге де, мысалы ағамызға да жаңағындай бір спонсорлар болған, жаңағындай бойларды өткіземіз, үйтеміз, бүйтеміз деп. Содан кейін 1-2 күн қалғанда барлығы жоқ болып кетті дейді. Спонсорлар жоқ болып кетті. Иә, спонсорлар жоқ болып кеткен, мысалы жаңағындай. Кейін одан кейін бізге хабарласты Қанат ағамыз, осылай бой что-то не деп, дұрыс болмайын деп тұр, не істейміз, осылай ақшаны болмай жатыр. Біз айттық, содан біз өзіміз айттық. Біздерден сұрады, кім бокстасады, жаңағында бере алмаймыз деді, ақша болмай жатыр деді. Одан біз өзіміз келісімізді бердік, болды, бокстасамыз, ақшасыз болса ештеңе етпейді деп. Содан кейін білмеймін, біреулер айтып жүр жаңағында, ақша бермеді, үйтті бүйтті деп. Ана Серік Ноян деген журналист қой, бастаған. Енді білмеймін, мен ол ішкі кухнясында болған жоқпын. Сонда сен ол жекпе-жектен кейін гонорар алған жоқсың ғой? Одан кейін жоқ, алмадық гонорар. Алмадық. Кішкене обидно емес пе? Жоқ, обидно емес. Ештеңе жоқ, қашаннан бері бокстасып жүрміз ғой, әшейінде былай тегін. Ол ешқандай обидно болған жоқ. Зато мынау елдің алдымызда өзіміздің өнерімізді көрсеттік. Бәрі жақсы. Иә. Енді Қанат ағамызды ұлы боксшы ғой негізі. Біздің Қазақстанның туын көкке көтеріп, анау Америкада енді біздің кейбір журналистер, өкінішке қарай біздің кейбір сондай әріптестеріміз бар, Қанат ағамыздың есімін пайдаланып, бір хайп жасағысы келеді, халықтың бет көзіне түсіп қалғысы келеді. Сондықтан мен айтарым, алдымен сол Қанат ағамыздай болып алыңыздар деп айтқым келеді мен сол кісілерге. Өте дұрыс айтасыз, ол жаңағындай Америкада бокстасу деген өте қиын. Мысалы мен өзім барып келдім, қиын ол жерде. Айтыр сол жерге барды, барып өнерін көрсетіп келді. Қазақстанымыздың туын көтеріп шығып жатыр, ол не деген жетістік ол. Ол ұтылсын, ол жақта қызық емес, бірақ сол жерде өнер көрсету өте қиын ол жерде. Сол өнеріміз көрсетіп, Қазақстанымыздың туын көрсетіп, көтеріп жатыр бүкіл әлемнің қасында. Қуануымыз керек тек қана. Осындай ағаларымызға қарап біздерде еңбектенуіміз керек. Ол кісімен, Қанат Исламмен қазір араласып тұрасың ба? Өйткені қазір жоқ болып кетті, немен айналысып жатыр, қайда ол кісі, Қазақстанда ма? Ол шын керек, ол қазір қай жақта, ол Алматыда ол кісі. Сөйлесіп тұрамыз, анда-санда хабарласып тұрамыз, бірақ немен айналысып жатыр оны толық білмейді екем.
боксқа қайта келуге ойы бар ма, промоутер ретінде ма, бәлкім Ол- мансабын жалғастыру ретінде? Иә, әңгіме болған жоқ па? ол өткенде айтқан, өткенде маған өзі хабарласып, осы жақында бой болып қалуы мүмкін деген. Дайын жүр деп айтты. Мен болды, дайынмын дегем. Осы жақында қашан 1-2 ай бұрын ба хабарласқан негізі ағамыз. Білмедім кейін одан кейін не болып жатқанын. Промоутерлікке демек қайта оралуға ойы бар дейсің ғой? Ойы бар сияқты негізі, иә, ойы бар деп ойлаймын. Мысалы, жаңа бокс кештерін өткізіп жатыр, қолдарынан келгенше. Енді қазір жалпы немен айналысып жатырсың? Бокстан бөлек күнкөріс деген сияқты. Иә. Қазір негізі мен өзім жұмыстамыз. Неде? Астана Моторста, Нұрлан Смағұловта телохранительміз. Сонда жұмыс істейміз. Жаңағындай, мысалы, бой болады десе, бойға дайындаламыз, сосын бойға шығамыз. Сол жердеміз. Негізі таза Қазақстанда таза боксшы болып жүріп күн көруге бола ма негізі? Таза боксшы болып жүріп, енді мен кәсіпқой бокста деймін да. Бізде жекпе-жектер жоқ, мысалы, білесің ғой, өзің промоушн, менеджерлік компаниялар дамымаған да бізде. Енді мысалы жаңағындай нелерін олимпиаданың чемпионы, әлем чемпионы болсаң, жақсы ұсыныстар болады. Мысалы, жаңа жақсы менеджерлерің болады. Сондай кезде бокспен күн көруге болатын шығар деп ойлаймын. Ата қаншама мысалы жаңағындай мықты боксшыларымыз болды. Олардың бәрі жүр сол жұмыс істеп, бала шаға деп сөйтіп жұмыс істеп жүр. Барлығы. Енді жаңағындай чисто бокспен күн көріп жүргендер мысалы аз деп ойлаймын оларда. Оның үстіне Қазақстандағы кәсіпқой бокс ол өте қиын. Қиын, өте қиын. Иә, мен Қазақстанда кәсіпқой боксшылар өте қиын олай жүріп, жаңа әлемдік деңгейде шығып жүргендер енді олар бар деп ойлаймын. Жаңағы енді боксшылармен араласамыз ғой енді. Көп та андай мысалы кәсіби боксшы аты бар, халық таниды, бірақ жаттығудан кейін, тренировкадан кейін таксовать етіп жүреді да мысалы. Иә, бар деп ойлаймын. Иә, ондайларда енді жаңағындай не істеу керек? Күн көреді, біреулер бала шаға бар істейтіндер, енді ақша жетпейді. Солай деп ойлаймын. Енді Сапарбай, сенің кәсіби бокстағы мансабыңда жеңіліс жоқ. Иә, 8 кездесу, 8 жеңіс, 2 нокаут. Иә. Бірақ мынау IBA-ға шықтың ғой. Ол енді рекордқа енбейді, бірақ енді сонда да ана өзбекстандық боксшымен кездестің ғой. Одан бір реванш алу деген сияқты бір ой бар ма? Иә, онымен реванш, ол мен болсын, басқа мен болсын, негізі ивада бокстасу ойда бар. Мен олармен хабарласып тұрамын жаңағындай менеджерлерімен. Олар міне келесі ай бой болады деп сөйтіп жүр, бірақ әлі нақты айтқан жоқ негізі. Бой болса айтамыз деп жүр. Бағана енді әңгіменің басында Толқын Қылышев ағамыз жайында айтып қалдық қой. Сол кісімен қазір енді араласып тұрамын дедің ғой, иә? Ол кісі қазір енді Өзбекстан ұлттық құрамасында бапкер. Иә. Қалай деймін ғой енді қазір? Иә. Байланыс? Жоқ, байланыс жақсы, әрқашан хабарласып тұрамыз. Ол кісімен мысалы Алматыға келе жатса айтады, жаңағыдай күтіп алып, шығарып салып, әрқашан байланыста сөйлесіп тұрамыз ол кісімен. Ол да айтады, мысалы, ол да жаңағындай промоутерларға, менеджерлерге ол да айтып көмектеседі, қажет болса. Ол кісіні енді бір андай сыбыс ақпараттар бір естіп қалған, ол қазақ деп шын ба сол? Оны білмейді екем. Бірақ ол қазақ ауылда өскен. Жаңағы біздің ауылдың қасында, ол жердің барлығы біздер негізі қазақ ауылда. Біздер жаңағы мектебіміз қазақ мектеп. Сосын біздер ол жақта қоңыраттар тұрғанбыз. Барлықтарымыз қоңыраттар. Ол сол қазақтардың арасында өскен. Содан кейін қазақшаны жақсы біледі. Қазақтардың арасында өскен. Иә. Қазақ тілін түсінеді екен. Жоқ, қазақ тілін түсінеді, қазақ тілінде де сөйлейді ол. Иә. Жалпы енді қазақтар әрбір жерде таралған ғой, енді шашыраған кезінде ата-бабаларымыз көшіп кеткен Өзбекстанға, жан-жаққа. Иә, Монғолияда, Баян-Өлгейге, Қытайда бар. Түркменияға көшкен, жан-жаққа. Жан-жаққа тарап кеткен, бірақ сонда да біздің қазақтың қанында бар нәрсе деп ойлаймын да. Мен боксты жауынгерлік өнер біздің қазақтың қанында бар. Ана Өзбекстанда болсын, Қытайда болсын, Түркиядан болсын, біздің әйтеуір түбі қазақ боксшылары шығып жатады.
басқа кімдер бар сіздің ауылыңыздан, Өзбекстандағы? Біздің ауылдан, мысалы мен өзімнің ауылымнан шыққан жаңағы сол Марат Қиясов ағамыз, ол жасөспірімдер арасында әлем чемпионы болды. Ол жаңағындай неге финалға шейін әлем чемпионатында бірінші раундта ұрып құлатқан барлығын. Кейін финалда да жеңіп сөйтіп әлем чемпионы болып келді. Сол ағаларымызға қарап ауылда жасадық қой бірге тренировка солармен. Таудың жанындамыз, әрқашан тауға жүгіреміз бірге. Солай бастағанбыз. Енді подкастымыздың соңына да келіп қалдық. Енді осы ретте көрермендерге, жанкүйерлерге бір айтар сәлемің болса, бүкіл махаббат. Иә, бүкіл қазақ еліне рахмет айтамын. Осылай біздердің спортшыларымызды әрқашанда қолдап жүргендеріңізге жанкүйер болыңыздар. Мынау Спорт Плюс каналына да сәттілік тілеймін. Тек қана көрермендер көп болсын. Алға әрқашан. Көк туымыз жоғарыдан желбірей берсін. Тек қана. Алға. Енді Сапарбай, рахмет. Бүгін уақытыңды бөліп, қалай енді білем ғой жаңағы шаруалар, күнде тығыз, әйтеуір өйтіп бүйтіп уақыт тауып келдің бүгін. Сондықтан көп рахмет саған. Бұл жалғыз маған емес, сонымен қатар мына экранның ар жағында отырған мыңдаған көрермендерге тауып келген уақытың деп есептеймін. Сондықтан бұйырса алдағы мансабыңа сенің сәттілік тілейміз. Жарқын жекпе-жектерің көп болсын. Көк туымызды желбіретіп жүре бер. Жақсы, рахмет бауырым, алға тек қана саған да. Құрметті көрермен, біздің шығарылым бүгін аяқталды. Кезекті шығарылымдарды жіберіп алмас үшін міндетті түрде біздің YouTube арнамызға жазылыңыздар, лайктарыңызды басып, пікірлеріңізді қалдырып кетіңіздер. Аман сау болыңыздар.